6 жасқа толған балаларға арналған. Өңіріміздегі өнерлі өрендердің дарынын даралап, таланттарды танытатын топ жарған телевизиялық байқауы. Ендеше топ жарғанға қатысатын қатысушылардың өнерін алда уақытта көретін боламыз. Ол өрендеріміздің керемет өнерлеріне әділ қазылар алқасы өз бағасын беретін болады. Ортада Бақытжан қызы Айша халық әні Ақ жайнақ. Жақсы, өте жақсы. Өзімнің киімімде
Muzikanın ırgalık, anı ırgatlık şarına da bərine demem ben. Bir de girimet. Hadi mi bu de? Ayşe kız soy eti tattığız ekin. Adem özüne jarasıp tır, anı de, biye de, arna koyulan biye de öde keremet. Öde tüp bir ağız. Endişe Ayşe'n şın jürekten kutuktaymız. Gelsin gezenge sansatlık deyiz. Ortada halkanı Ayşe'n özü ondaydın İslam Adina. Республикалық байқаулардың жеңімпаздары.
Жақсылық Әселді ортаға шақырамыз. Әселдің орындауындағы қобызда Абай әндерінен фантазия. Thank you.
Абайдың әнін асқақтата орындаған қатысушымыздың бағасын берсеңіздер әділғазылар алқасы. Әрине, ұнады. Енді бұл жарыста қанша қатысушы бар. Бізде енді жарыстың аты жарыс қой. Бұнда қанша болады енді бірінші тур. Екінші турда қандай нәрсе орындалатынын көрейік. Екінші турға өтші бір ауыздан. Құттықтаймыз. Келесі турда Әселді көретін болдық. Саған сәттілік тілейміз. Біздің өнер сайысында тағы да келесі қатысушымыз көп деген домбырашылардың додасында бас бәйгені беріп, жүлделі орындардан көрініп жүрген талантты жас өспірімдеріміздің бірі Жамбыл ауданынан келіп тұрған Жанатбек Бағдәулетті қарсы алыңыздар. Бағдәулет, бүгін бізге қандай шығарма орындап бересің? Қалық күйін орындап береді екен, ал әділқазылар алқасы тамашала әділ бағасын беріңіздер. Көрсетті әділқазылар алқасы бағасын беріп жіберсеңіздер. Бағдәулет өте керемет, жарайсың, жақсы бір ауызын өтті. Әрине, Бағдәулеттің өтетінде мен де сенім дедім, өйткені талай додаларда топ жарып жүрген жастардың бірі. Ал енді топ жарған бағдарламасының бүгінгі бағдарламасы өз мәресіне жетті. Өрендеріміздің өнерін тамашаладық, қазылар алқасының пікірін білдік. Кезеңге өткен қатысушыларымызға тек қана сәттілік, ал енді өзге де қатысушыларымызға әлі керемет мүмкіндіктер әлі де келетін болады, сондықтан еш қам жемеңіздер дегіміз келеді. Әрине, біздің бүгінгі байқауға қатысып, келесі турға жолдама алғандарға біздің берілетін тапсырма
келесі турда міндетті түрде шетелдің әндері орындалады. Шетел композиторларының музыкалары бүгін бізге орындалатын болады келесі турда. Соған дайындалып келіңіздер. Біз сіздерді топ жарғанда топ жарып, жеңімпаз атанып, жүзден жүйрік шығыңыздар деген тілек білдіреміз.